Қазақстанымызда қаншама жыл 12 айдың 8 айы республиканың бұрыш қуысында жүреміз концертпен. Сонда осы барлық тамаша әсем әндерін Адырна десе Мәдина деп, Мәдина десе Адырна деп танытып, осы мәкенді өмірінің озған уақытқа дейін мен концертін жүргізіп жүрдім. Әрдайым қандай сахнада болса да еркелетіп, ай нұрынан ажарың жаралғандай, тал бойынан нәзіктік таралғандай, жанға жайлы жанымау назының мен естіген жан бойына нәр алғандай деп, шалқар шабытпен көрерменмен жаңағы әншінің ортасына бір алтын көпір салып, болмаса көрерменнен бір керемет түйінші сұрайтындай қып тұрып, кейіпкер айғары көз сахнаға шығарып салып, артынан қырлап қарап отырсаң, мейлі ол жаңағы Гүлфайрыз дұрыс айтып отыр, сағат 10-да келген көрермен сахна жабылады, қайта ашылса сол көрермен, қайта ашылса сол көрермен. Неге? Өйткені мына нағыз жаңа айқары көз әнін айтып отырған әнші кейіпкер өзі болып табылды. Өкісі самал желге ырғатылып, иығынан төгілген қос бұрымы шолпы сырғасымен сыңғырлап, ай қара көз әнін ана қыздың беймәлім бір үмітке ертеңгі болар күніне бір үміт, бір күдікпен қарап шырқап айтқан әр әнін көрермен дәл кейіпкерін тауып тыңдап отырды. Өзіне ұстаз болған әнші Роза Тәжбайқызы айтып еді, демек арғы жаққа да бір бұлбұлдың керек болғаны ғой. Мәкең ешқашан естен кетпейді. Қазақ халқының бір туар туымыз әншісі, күміс көмей, оның жаңа қайсарлығын, болаттай беріктігін, балаға деген аналық жүрегін ешқашан ешкім ұмыта алмайды. Естеріңізде болса, 93 жылдары Мәкең өнер сапарымен Корей мемлекетіне барып, ана сахнаның оқыс қимылынан қозғалып жатқан сахнадағы қиылыстан оқыс ұшып құлап, аяғы сынып, сол мемлекетте 3 ай бойы қалып қап, 3 айдан кейін елге жеткенде, мен ана мен баланың табысқанын 62 тамыр иіп, екеуінің көрісіп тұрып жылағанын өз көзімен көріп едім. Сонда бүткіл осы қазақ еліндегі Мәдинаның әнін, сәнін сағынған халқы орталық стадионда бір үлкен концерт болып, сол концертте өзінің фантазиясы дейміз ғой, ой ұшқырменен жаңа режиссерларға тапсырыс беріп, әппақ күймені оған сайлатып, әппақ арғымақты шеккізіп, әлі де жүрамай тәйтайлап, қолтығында әппақ балдағын жылтырақ жаңағы әдемі тастармен көмкеріп алып тұрып, осы Еленаның әнін айтқан, есіңе мені алғайсың деп. Ол кезде бірақ қана форматқа сыймайды дейді, бірақ қана әнші ән айту керек, бірақ дегенімен де халықтың дүркіреп жібермегенінен бұл кісі екінші әні кірмеші жиі түсіме, Құрманәлі Қалдыбековтың кірмеші жиі түсіме әнін айтып, бүткіл қара халық өкіріп жылап, кулисан сыртында тұрып хабарлап отырғанда қарап отырсаң, әншінің шырықтау шегіне жеткен кезде басып тұрған жерін, шырқырап айтып тұрған әнін алдындағы көрерменді сезбейді ғой. Бақыттан бас айналып шырқыраған әні бүткіл әлемге жететіндей. Мына әйел баласының әр әйел адам тағатын әшекей, әр адам әйел тағатын әдемі сырға сақина, ол кісінің өзінің тамаша тұлғасына, тамаша бойына, өзінің өзіндік менмендік биіктігіне бір кереше, ерекше бір үйлесім қосатын. Әттең ай, енді жақсы адам керек дейді ғой, талқаны таусылды, алып кетті бүгінгі күні, енді ортамызда жоқ десек те біз ылғи да өсіп еске аламыз. Ешқашан өлмейді өнері. Еске алып тұрайық, осындай болып шыққан шараларға жиі-жиі шақырамыз әрқайсыларыңызды. Адырна ансамблінде қызметтес болған, бұрмал аспапты ойнаған Мақсат Жүсіпәлі ағамыз осында. Мақсат аға, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Жаңа енді бұлар бәрі әнші ретінде, әнші сахна ретінде айтып отыр ғой. Мен енді ұрмал аспапты ойнағаннан кейін Мәдинаның еш уақытта 15 жыл жұмыс істегенде бір рет тональдан шығып кетіп, или бір рет ритмнен шығып кеткен өмірде жоқ. Енді мен талай әншілермен жұмыс істеп жүрмін ғой. Мәдинаның бір ерекшелігі сол. Бұл әншілік, әнші, ол әнші ғой. Мынандай ырғақта, ана қарақалпақтың әнін айтқанда, қол былай. Есіңде ғой, Гүлфайрыз? Иә. Енді оны иә, ол деген ырғақ деген әртүрлі болып ритмге бөлініп отырады ғой. Өмірде
ırgaktan şık görgen jok. En birinşi biz men gelip repetisiya jasaganbız ak bayan bolat. Odan keyin ay kara köz janağa ırgaktar änniñ kulminatsiyası neme al deydi. Ya şırtau en soğan jetkisip änime. Sodan Mädina men 15 yıl jımıs istedim. Ekeumiz endi ol alga meni aqtap qoyat. Jaqsı oynas eken dep. Mäken tuyaqtasıp oynaganda domindordan çıkpay oynaydı qoy dep qoyat meni. Men odan saynan tuyaqtas. Odan sayın qat tura qoram. Sodan ya jaqa Gülferoz aytıp atır qoy Altay öngirinde dep. Jaqa 5 konsert. Sodan jetkize almay atımız. Planı ornaw kerek. Sodan ikke bölünüp çıkıp kettik. Tilekler Mädina men bir bölek. Bizler Gülferoz bärimiz bir bölek. Endi änşi jok. Mädina an jaqqa ketip qaldı. So kezdegi änşi mina Gülferoz. Şakbanov ekevi. Ya. Men Sırnayda akompanya jasayım. Süytip bärimiz planı ornaw Altay öngirinden sonda abroymen kelgenbiz. Ruhsat bolsa Mädinanın biyil endi 60 yıldığı koy. Şunda da bülkül ülken jogarı ministerliktin derejesinde memlekettik derejede eske alu keşi ötetin şağar dep men oylayım. Bugün Almat telekanalına ülken basımızı deyip rahmet aytamız. Kazaktın umutulmaytın jez taŋday anşısını eske alıp mine kanşama esteliktir aytılıp jatır. Bir günü Sagiranın aytkan estedim osu keyin kezde mäke mäke deyip aytatın äpkeleri Katar jürgendördün köbüsü Mädinanı umutup ketti. Öte sirek aytat kezinde bär mäke mäke deuşet dep. Bir aytkanda men şında da jürögüm awırıp kaldı. Kay kaysımız bolsun, kay jerde jumıs istesek, kay dengeyde jumıs isteyik. Mädinanı osı jılı jalpı jerek eske alıp jürü kerek koy dep oylaym men. Al endi 60 yıldıkka baylanıstı biz kazır eptep dayındıkta bastap jatırmız. Kuday kalasa bayağı da osu Sagira Ersen şöğümüz kol ustasıp men Ersen'de alıp ap ana jerge barıp akşa sorap na jerge barıp jarık koyguzup aytıp bir tamaşa konsertti ötküzük. Bırak bu jolu Mädinanın konserti biz kalalga әкімшілікке хат жазамыз мәдениет министрлігіне айтамыз үлкен дәрежеде республика сарайында өтетін шығар деп мен ойлаймын. Ал енді жаңағы Ersen'ге айналайын Ersen Мәдинаның ең кереметі өте балажан болатында сол мынау Сағираны да Ersen'де де дұрыс тәрбиелеп қалдырды. Мәдинаның арты жақсы. Мен соған қуанам. Жаңа түс көрген дегенде шында да Мәдина менің де түсіме кіреді. Жаңағы 5 жылдығын концертін жүгіріп жүріп өткізгенде бір емші адам біреу арқылы сәлем айтып жіберді. Сонда дастарханда отырмыз дейді. Сонда мен отырым, жаңағы апай отыр екен. Алтын Махамбетов айтты осыны маған. Сонда Мәдина келіп басы жеткенше иіліп рахмет айтып кетип калды дейди. Со концерт өткөндөн кийин. Эң жакында мен 1,5 айдай белим ауырып жатып калдым. Сонда маган бир эмшиге бардым мен чынында да дарыгерлер көмөктөшпөгөндөн кийин. Сонда айтат, "Сизге бердиңиз, Мәдина апай келди" дейди жаныма. Сосын не колунда гүлү бар, сизге карап кызыл гүл мен келди. Деп айтат. Ал ағана мен енді ол кісіні еміне барып көрген емеспін. Ағана маған телефон шалып, неге екен білмеймін, мәкең түсіме кіріп жүр, Майра ауырып жүр ғой. Айтыңыздаршы, операцияға бармасын деп айтты дейді. Сол жаңағы Сағираның сөзінің жаны бар. Бәрімізді қолдап, қоршап о дүниеде де сондай бір сезіп жүреді Мәдина ортамызда жүрген сияқты. Сондықтан Мәдинаның әні ешқашан өлмейді. Мәдинаның арты жақсы деп бос қайтып отырғам жоқ. Әрсен аман болса, Сағира аман болса, арты жақсы болады. Әлі Құдай қаласа, қазір Розаның ұлының әнін естіп жүрсек, әлі Әрсеннің ұлының Мәдинаның немерелерінің де үлкен бір концерттік номерлермен жарқырап Мәдинаның атын шығаратын ба? Бір жыл деп айтпаймын, бір жылдан да асып кетті ау. Түсінбеймін, Мәдина жаңа әнімен түсіме кірді. Енді өзім көрмеймін, бірақ дауысын естіп жатырмын. Енді жазып алайыншы десем тұрғаннан кейін оны ноты білмеймін. Сонымен бір күні бойы кешке шейін жаңағы есімде жүрді.
bir kızı Adırna özünün Adırna ansambl bökül folklorni ansamblning dawus kelip atırmagan. Ən Marat Omarovtun Sıbıskı sasırnay sarınına gelet. Kişkene sılbırlau. Питерс Марат Омаровтың Марат Омаровтың қысынына келеді. Мен ойлаймын, сол Марат Омаров сол өлеңді шығарды ма екен, әлде өмірге келген өлең бе екен деп ойлаймын. Сондай бір таң қалып жүрдім, неге маған кірді ол өлең? Марат Омаровқа кірмей, басқа жаңағы композиторларға кірмей, сөйтіп кірді, жаңа әнмен кірді маған. Бірақ ұмытып қалдым оны, өкінішке орай. Соны айтып кеткім келіп жүрген осы. Арамызда асаба Бағдат Мырза, сізге де сөз кезегін берейік. Бізде ондай әншілер жоқ деймін. Неге? Өйткені бұл Мадина апайымыздың дауысы қандай керемет болса, ол кісінің киімі одан да керемет болған. Оның басына таққан үкісі, киімі, өйткені халықты сахнаға шыққанда адамның сұлулығымен бірінші аласың, одан кейін өзіңнің өнеріңмен аласың дейді. Сондықтан ол апаларымыз, апайларымыз жаңағы шетелді мойындатқан, шетелге барған, бізде қазір неге бармайды? Өйткені ән айтуы мүмкін, қазір жасайды, мелезімдер жасайды, бірақ біздің апайымыз сияқты жасаймайды. Бірақ біздікі жасап басқа шетелге елік дейді. Біздің қыздарымыз, қазіргі өсіп жатқан әнші қыздарымыз сол апайларымызға елік десе деймін. Бізде жаңағы Мадина апайымыз дейді. Қазір қандай радио болсын, бірінші нотасынан бастап бәрі бүкіл қазақ елі біледі. Міне, біздің апайымыз Мадин дауысымен ажыратады. Ал қазір қанша одан кейін қанша ән шықты, оның дауысына кім еді деп отыра берді. Болмаса радионы өшіре салады. Ал мен ойлайтын, жаңағы айтатын, жаңа қазір шығып жатқан қыздарымызға, әнші қыздарымыз болсын, балдарымыз болсын, біздің салт дәстүрден аспай сол төңіректе жаңағы киімімізді, жаңағы ұлтымызды, жаңағы немізді көрсететіндей шықса, біздің әрбір жұлдызымыз, әншіміз өзінің арманына жетеді деп ойлаймын. Рахмет. Енді мына жерде өз өлсе де жаңа көзін көрген өлмесін деп Адырна өзінің коллективін көріп өте қуанып отырмын. Біраздан бермей көрмеген көздер істер, аман болыңыздар жандарым, өте қуанып отырмын. Халық өзі еркелетіп Мадина қылып осындай дәрежеге жеткізген осы халық қой. Сондықтан халыққа рахметімді айтқым келеді. Осы келіп осы сіздерге осы рахметімді айту үшін келіп отырмын, шынын айтсам. Рахмет. Халқымыздың ерке қызы Мадина Ералиева апайымыздың әруағының алдында шығармашылығын еске алуда теңіздің тамшысындай қосқан үлесіміз деп білерсіздер. Мадина апайымыз әрдайым біздің жадымызда. Аман сау болыңыздар.